Қане, қане, жаным, сен бұны жаса. Қанекей, менің ішімнің әйелімнен шық, әйелімнің ішінен шық. Қане. О, балалар арасында қисық шашты бола ма? Жоқ. Е, бауырым, сен нені алуға келдің? Сенің балаңды. О, құдайға шүкір, аман екен ғой. Ішінде бомба бар, а? Мен қазір кішкене ауырады саған. Қолдан келгенін жасайық. О, тоғыз құйрықты ерте келді ғой. Шаринган дояды. Жарайсың. Ей, сен неге? Ей, сенің не сондай маскаң көтенбайский бір. Жаңа көтенбайский, көтенбайский маскаң жаман. Өте жаман. Короче, бұл жерден қашып кетсей, бауырым. Жоқ, бірақ мен бұл масканы шын жүрегіммен жасадым ғой. Сен тыныш отыр. Құдайым-ау, не болды? Сен менің көңіл күйімді бұздың, қазір өлесің. Өлуге дайындал. Ей, сен, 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 сен. Қане мені ұр. Ұр мені. Мен бір орында қозғалмай тұрмын ғой. Ұр мені. Уа, сен неге менің жыныма тидің? Кешір. Балаң сүт ішкізбей отыр, ку-ку кака. Ей, анан қара, саған инстаграмда жауап бермей және өлерге ғашық болған Грин деген қыз келе жатыр. О, мен бұл жерден қайтуым керек. Yes. Жаным. Ей, тоғыз құйрықты, менің әйелімнің ішіне кір. Жоқ. Ей, неге? Жоқ. Ей, ол саған тепсе берген ұнамай ма? Жоқ. Ей, және сол тепсең тарлақ саған ұнамай ма? Жоқ. Ей, жаным, жаным, ол саған кірмейін деп жатыр. Ей, не істейміз? Ойланып көрейік. Маған бәрібір. Маған бәрібір, онда құтылдық. Ей, сегіз құйрықты, сен біздің баламыздың ішіне кіретін болдың. No, жоқ, жоқ. Кір, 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 сосын саған тепсе берем. Жоқ. Мен өлем. Бірақ по-любому менің баламның ішіне кіресің. Е, болды. Енді дегенімді жасадым. Минато, сен неге өйттің? Жоқ, ол менің балам. Ей, сен неге өйттің? Өйткені ол өскен соң мынандай бір көтенбайскийлерді өлтіріп тастайды. Тоғыз құйрықтың күшіне келеді. Ол жақсы емес пе, е? Өте жақсы ғой, е? Е, ол өте жақсы, бірақ балаң аты кім? Ей, Жүгері. Негізі Наруто дегім келіп еді. Онда мен өзімнің баламды атын Жүгері деп қойсам. Жоқ. Немесе Жүгері деп қойсам. Немесе қуырылған жүгері деп қойсам. Не болды мен? Мен өлем. Менің балама дәніп бер жалғыз.